Ал Италия билігі босқындардың бірінші тобын Швецияға аттандырды. Бұл Евродақтың 120 мың мигрантты орналастыру бойынша жаңа жоспар аясында жасалып отырған шара. 20-ға жуық Эритрия азаматы салтанатты түрде Стокгольмге бет алған ұшаққа отырғызылды. Жалпы бүгінде Европаға бас сауғалаған келімсектердің дені Италия мен Грекияға тиесілі. Осы аптада тек бір тәулік ішінде ғана бұл елдерге 2000 адам келіп жеткен екен. Бұл ұшақ жеңістің белгісі. Ол соғыс пен зорлық зомбылықтан қашқан адамдардың өмірін сақтап қалғысы келетін Еуропаның нышанын айналып отыр. Жалпы жыл соңына дейін Швецияға 150 мыңға дейін босқын келуі мүмкін. Елдің премьер-министрі осылай деп отыр. Стефан Лёвен мемлекеттің дағдарысты жағдайға дайындалып жатқан жасырмады. Сол себепті қажет болып жатса алдағы уақытта мигранттар іші жылы шатырларға, мектептің спорт залдарына, өнеркәсіптік ғимараттарға жайғасуы ғажап емес дейді премьер-министр. Негізі 9,5 миллион халқы бар Швецияда, келімсектердің саны бүгінде 73 мыңнан асып жығылады.